Арымыздар, құрметті көрермендер. Асыл сөз бағдарламасын қалып жібермей, қадағалап отыратын көзқарақты ағай. Бүгінгі бағдарламада әдеттегідей түрленген тұрақты тіркестерге тоқталып, тереңіне бойлап, мән-мағынасын, мазмұнын сіздерге ашып көрсетпекпіз. Көркем әдебиетте болсын, күнделікті өмірде, ауызекі сөйлеу мәнерінде болсын, газет журнал беттерінде болсын, үйлесімді қолданыла беретін осы фразеологизмдер. Дегенмен бүгінгі таңда көп қолданылмай, жадымыздан ұмыт болып бара жатқандары қаншама. Біздің мақсатымыз осы ескіре бастаған ескі сөздердің ескегін қайта есіп қолданысқа енгізу. Байрақты ана тіліміздің айбарлы айтылар сөз құнары ғұмырлы болса екен дейміз. Ендеше бүгінгі бағдарламамызда осы фразеологизмдердің зерделі ойымен зерттелген бір топтамасын сіздерге ұсынайық. Бүгінгі бағдарламада фразеологизмдердің тереңіне бойлау үшін кеш сөзін тілге тиек етпекпіз. Ендеше осы кеш сөзінен туындаған фразеологизмдерге тоқтала кетейік. Мысалы, кеш қалды деген сөз тіркесі бар. Бұл кезінде үлгермеді, жете алмады, уақытында мезгілінде істей алмады деген мағыналарда қолданылады. Ел арасында ештен кеш жақсы деп жататын бір жүйелі сөз бар. Бұл болмағаннан кеште болса болғаны жақсы, кешіксе де орындалғаны жақсы, кеште болса жүзеге асқаны жақсы, кеште болса орнын толтырғаны жақсы деген сынды көптеген мағыналарда қолданылады. Ал енді кешқұрым деген сөз тіркесін естіген боларсыздар. Бұл сөз тіркесі бүгінде ауызекі айтылып жүрген сөз, яғни кеш, кешкілік, кеште, кештетіп деген мағыналарда айтылады. Мысалы, кешқұрым келген қонақта құт болады, жатар орнын, жайлы шерасын майлы қылып беріңдер, қырықтың бірі қыдыр деген деп жатады. Ел арасында ештен кеш жақсы деп жататын бір жүйелі сөз бар. Бұл болмағаннан кеште болса болғаны жақсы, кешіксе де орындалғаны жақсы, кеште болса жүзеге асқаны жақсы, кеште болса орнын толтырғаны жақсы деген сынды көптеген мағыналарда қолданылады. Ал енді сөз соңында кешірім сұрады деген сөз тіркесіне тоқталайық. Бұл айып үшін алдынан өтті, қолын алды, араздықты ұмытуды өтінді, көңіліне тиген қателік үшін айыбын мойындады, араздық үшін алдына келді деген сынды мағыналарда қолданылады. Ал құрметті көрермендер, асыл сөз бағдарламасына берілген уақыт осымен тәмам. Батар кешіміз шақты, ел бірлігі қуатты болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.